Я был Астанада шамамен жарты сағат бұрынғы ауарайы. Көлемі бармақ басында бұршақ жауды. Қала ішінде 100 метр қашықтықты көру мүмкіндігі қиындады. Көшелер суға толды. Жаумен бірге жел тұрды. Көлік қозғалысында қиындықтар туды. Синоптиктер бүгін жауын болатын хабарлаған еді. Қазір жауында бұршақта тоқтады. Мамандар мұндай ауарайы маусымның 15-ін дейін сақталатын, яғни жауын, найзағай, бұршақ болатын болжады.